мамасына бара алмай жатыр. Чыранда анда. Осы Атқорада біздің қосына жылқы тұқымдары тұр. Регион. Бұл регион біздің. Қазақстан бойынша 200 астам ғана жылқыларымыз бар. Айгуль Амандыкова, жасым 39-да. Мамандығым зоотехник селекционер. Көбісі айтып жүр, сіз әйел адам болсаңыздар да неге осы мамандықты таңдап, негізінде көбінесе енді ер адамдардың жұмысы ғой. Өйткені жыл спорттық бағытты, қосына жылқы тұқымы спорттық бағытты ғой. Көбінесе енді таңертең ерте бастап жұмысты кешкеліп үйге құжатпен, негізінде құжатпен да жылқымен да жұмыс істеуге оңай емес, бірақ менің сүйікті мамам, сүйікті жылқым, сүйікті зауытым. Осы артымызда ғимаратымыз Атқора, ең бірінші салынған 1885 жылы салынуға бір кірпішін дейміз ғой басталған, 1888 жыл стройкасы бітіп ашылу болды. Ең басты мақсаты зауыттың әскериге осы үлкен тұқымды шығаруға. Қостанай тұқымы айтсақ, ол ерекшелігі өте төзімді, жирен, үлкен деп айтуға болады. Мінезі жақсы, кішкентай қашықтыққа екінші тазағандан ағылшыннан екінші орында тұр. Спортшылар дейміз ғой, спортшылар ретінде қала дистанцияны соны өтуге өздері сол шабандос екеуі бір дейміз ғой, шабандос пен жылқы соны дистанцияны өтеді. Қазақстанда көбінесе сол қостанай жылқысын қазанат деп енді жария болып кетіп жатыр. Қостанай тұқымы өте жақсы көрсеткіштер бар. Енді екінші жыл сол племенный испытание дейміз ғой, сол болып жатыр. Негізінде біздің қостанай жылқы тұқымы червонец әлемдік рекорд, әлі оны ешкім орнатып алған. Сол червонецпен 70-ші жылдарды осы рекорд қойып 100 километрге 4 сағат 5 минутте өтіп, сондай әлемдік рекорд орнатқан. Осы Атқорада біздің қосына жылқы тұқымдары тұр, айғырларымыз тұр, тренингке қатысатын, енді бәйгелерге қатысатын жылқыларымыз тұр. Енді көріп тұрсаңыздар, көбінесе 80% жирен олар, қасқасы бар, өйткені сол селекция жағынан келетін болсақ, біздің ғылыми адамдар күренмен қасқасы бар нені шығарған. Міне осы біздің жылқымыз патриот, 3 жастағы айғыр, 22-ші жылдағы біздің енді ұшқыр бәйгеге чемпион бізді болған. Қостанай жылқы тұқымыны 65 жыл шығарған. Бірінші айғырды салды, онан тұқым алды, оны өсірді 3-4 жылға дейін, сосын сол биелерге бөтен салды. Регион. Бұл регион біздің. Бұл регион 3 айда шешесіз қалды. Пони мен өсті, бізде бір жалғыз пони бар. Сол пони өсіріп шықты, сол айғырда біздің. Енді айғыр дейміз ғой, бір жасыр болса да тайларымыз. Сол пони мен жүріп, соска мен еміп жүрді. Сол мамасы болып шықты. Бірақ өсіріп шықты ғой сол біздің регионымызды. Дәнертен 7-тен бастап, кешке сағат 9-да соламен үйге кетем. Жұмыс көп, әрине мамандықтар аз, шабандоздар керек бізге, конюх керек. Басының саны өсіп жатыр біздің.
Сондықтан бізге де мамандарды дайындау керек бізге. Қазақстанда селекционерлер аз. Университетте сол зоотехния болу керек, мал дәрігері болу керек. Өйткені көбінесе ірі-қара малға кетіп жатыр бағыттағы, осы жылқыларға өте аз. Мамасына бара алмай жатыр. Жүр анда. Жүр. Ана жерден. Жүр. Ана жерден. Во. Тағы да алға. Во. Кір енді, кір. Осы. Кәсемет енді. Мына бұрышы аллея дейміз. Жерлейтін айғырымызды көрсетемін сіздерге. Ең әлемге танытқан айғырларымыз, міне осы билетерымыз, 1971 жылы туған, 1991 жылы жоқ болды уже. Айғырымыз осы жерде жерленген. Келесі айғырлар ол уже Великобританиядан келген. Ривербей мен Тоттенхэм Скиф, олар уже ағылшын жылқылар, жақсы көрсеткіштерді көрсеткен. Для прилития крови дейміз, ғой, бонитировка бойынша бізде үш тұқымды прилития болға болады. Ол араб, сосын тазағанды ағылшын. Енді біздің қостанай жылқы тұқымы полукромный деп саналады ғой. Енді полукромный группадан салыстырсақ, ең бірінші тұқым болып саналады. Осы Заречный ауылына келгенде, 5-ші сыныптан бастап қонаққа келгенде осы жылқыларды көріп, таңғалып, қандай сәйгүліктер деп, қандай жылқы зауыты деп көрген қызығып жүрдім де, өсе келе енді арманымды орындадым деп ойлаймын. Кішкентай құлымнан бастап өсіру керек, заучка дейміз ғой, соны заучкадан бастап. Құлымды сипау керек, аяғын беру, өйрету керек, бәрін седло енді кішкентай шөбіректен бастап, бірте өсіріп, осында үйрету керек заучка дейміз. Бір күн оларды көрмесем, өзімді олай сезінбейм. Жылқысыз өмір сүре алмайды деп ойлап, солай ойлаймын. Ұлыстың ұлы соғысы болғанда көп жылқылар соғысқа кетті осы зауыттан. Сосын көп биелерді Қытайға айдамақшы болды, границадан алып қалды оларды. Көп-көп неден жағдайдан өткен осы тұқым. Сосын 90-шы жылда өтене шөп болмағанда, сұлу болмағанда, зоотехниктар үйден нан алып келіп, алма алып келіп солай көтерген жылқыларды. Біздің қостанай жылқы тұқымына қазынатта өте сұраныс, қазір 2-ші жыл бастаймыз ғой, айтып кеткендей бәйгемізді осындай жеке тұқым шапқанында сұраныс көбейіп жатыр. Өйткені біздің қостанай жылқы тұқымы ол ұшқыр бәйгеге де болады, аламанға да болады, пробекке де болады, және де өте төзімді неге қоқпарға. Оның өзі характері осындай, боец дейміз ғой, сол бірақ оны подбор өте маңызды. Подбор жасау керек, қай бәйге қай жыл айғырды салу. Бір жарым миллионнан бастап 5 миллионға дейін солай бағасы. Шетелден әлі сұраныс жоқ, өйткені біз 90-шы жылдан бастап племенный испытание дейміз, оны тоқтаттық.
аукционды тоқтаттық, өйткені спат енді азайты бастады. Енді осы Қазақстан бойынша 200 астам ғана жылқыларымыз бар. Қазақстан бойынша қараңыздар. Ал заводқа келетін болсақ, ол 400 бастан ғана тек қана заводта болды. Сондықтан басты көбеюіміз керекпіз.